Биылғы жеті айда оңтүстік Қазақстан облысында 439,1 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, 1650 адамға жаңа жұмыс орны ашылды. Бұл туралы бүгін облыс әкімінің орынбасары Оласбек Сәдібеков елордада өткен оңтүстік Қазақстан күндеріне арналған баспасөз мәслихатында айтты. Тарихы тереңнен сыр шертетін оңтүстік өлкө 29 тамыз бен 3 қыркүйек аралығында 43 мәдени іс-шара өткізбек. Елордалықтар мен қала қонақтары бұл күндері қазақтың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпымен кеңірек таныса алады. Осы орайда түркі елінің түп тамыры оңтүстіктен мерейлі Астанаға сәлем атты бағдарлама ұйымдастырылады. Сондай-ақ бәйтерек алаңында бір мезетте 600 жас домбырашы көрерменді күмбірлеген күйімен тәнті етпек. Елордалықтарға сондай-ақ 12 мың тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімі жеткізіліп, жәрмеңкеге қойылады. Оңтүстік Қазақстан облысы халықаралық көрме аясында 6 рет жәрмеңке өткізеді. Осы аралықта елордаға 12976 тонна ауыл шаруашылық өнімдерін алып келіп отырмыз. Аталған жәрмеңкеге диқандар негізінен көкөніс, жеміс-жидек пен бақша дақылдарын көптеп жіберуде. Өйткені осы өнімдерге сұраныс өте жоғары. Құрбан айт мерекесіне орай 5000-ға жуық адамға арнайы палау пісіріліп, сол Құрбан айт мерекесінде сол жерде таратылатын болады.